Оқыңыздар, пікір қалдырыңыздар, белсенді болыңыздар. Бұл «Қазақша кино шоу» арнасы. Мүгедек қызды екі еркек зорлап кетеді, ал полиция оған сенбейді. Тағы бір кореялық фильммен таныстырғым келеді. Джи-Ин, мүгедек қыз, үйіне кеш қайтып бара жатқан кезде оны екі еркек зорлап кетеді. Ол полицияға арызданады, полиция, әлбетте, қызға сенбейді. Амалы қалмаған қыз кек алуды жоспарлайды. Көмекке Ким детектив келеді. Мүгедек қыз бен детектив әйел екеуі қалай болмасын кектерін алулары қажет. Фильмнің атауы «Потерянный выбор» деп аталады. Дорама 2021 жылы шыққан және онда адамдардың байлық пен билік үшін қандай құрбандыққа баратыны туралы баяндалады. Дораманың ортасында жұмбақ қылмыс пен сол қылмысқа қатысы бар құпиялар бар. Басты кейіпкер осы қылмыстың айналасындағы шындықты іздеп, көптеген қиындықтарға тап болады. Негізгі тақырыптар: билік, ақиқат пен өтірік, адамгершілік.